eGov kz порталында психоневрологиялық диспансерден анықтама алу үшін eGov kz порталында авторизациядан өтіңіз. Басты бетте «Азаматтарға денсаулық сақтау, медициналық көмек» бөлімін таңдаңыз. «Психиатрия, психикалық денсаулық орталығынан мәліметтер ұсыну» қызметін таңдап, «Онлайн сұрау» батырмасын басыңыз. Қызметті кім үшін сұратып жатқаныңызды таңдаңыз: өзіңізге, балаңызға немесе заңды өкілге. Қол қоюдың қолжетімді әдістерінің бірімен өтінімге қол қойыңыз. Сұрау сәтті өңделген жағдайда, сіз психоневрологиялық диспансерден 15 минут ішінде анықтама аласыз.